Халық қаһарманы генерал Берлиндегі Рейхстагқа жеңіс туын тіккен жалғыз қазақ. Тарихи ерлігіне небәрі 21 жасында жасаған батыр Рахымжан Қошқарбаевтың туғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылып отырған халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев атты ақпарат сағатына қош келдіңіздер. Берлиндегі Рейхстагқа жеңіс туын тіккен Рахымжан Қошқарбаев 1924 жылы 19 қазанда Ақмола облысының Тайтөбе ауылының маңындағы қыстақта дүниеге келген. 13 жасында балалар үйіне түседі. Рахымжан Қошқарбаевтың 4 жасында анасы дүниеден өтіп, әкесі жалған саяси жаламен сотталып, ГУЛАГ лагеріне айдалған. Осылайша 13 жасынан жетім қалған Қошқарбаев Тайтөбе балалар үйінде тәрбиеленеді. 7 жылдық мектепті бітірген соң ол Балқаш қаласындағы фабрика-зауыт училищесін жіберіледі. Соғыс басталғанда Рахымжан Қошқарбаев 16 жаста болады. Ол да ер азаматтармен қатар майдан шебіне отанын қорғауға аттануға сұранады. Біз 11 адамнан Григорий Петрович Болатов деген солдат екеуміз күндізгі сағат 10-нан еңбектегеннен кешкі сағат 6-ға дейін осы 360 метр жерді еңбектеп Рейхстагқа жеттік аман есен. Бізбен бірге барған шыққан 11 адамның 8-і қаза болды. Кейін қалған 3-і бізге кеп қосылды. Кешкі сағат 6:30-да ең алғашқы Советтің ал қызыл жалауы көлемі 1 метрге тақау қызыл туды Рейхстагтың кіреберіс орталық есігінің маңдайшасына Григорий Петрович Болатов деген 19 жасар солдатты иығыма шығарып қадаттым. Сол қадаған ту, соң басымды көтеріп қадағанымда маған Рейхстагтың төбесінен жерге дейін жетіп тұрғандай болды.